Пәлінше ефтер. Басымыз қосылса, әңгіменің арқауы тек қана пәлінше ефтер. Сөзімізге мысал болатын тек қана пәлінше ефтер. Жақсылығын асырып, мақтасақ та, ол пәлінше ефтер жайлы. Жамандығын ашынып, даттасақ та, ол пәлінше ефтер жайлы. Табысқа жетіп, биікке өсетінде, жолы болмай кері кететінде пәлінше ефтер. Ал ең қызығы, жұрттың аузындағы пәлінше ефтер алыста да емес, ақышта да емес, Қазақстанда ғұмыр кешіп жатыр екен. Атаңызға айналған пәлінше ефтер. Әй, Әселжан? Ау. Сен сабаққа неге бармадың? Алғашқы екі сабақ болмайды. Апай ауырып қалыпты. Осы сенің ұйқың қанбаса, әйтеуір біреу ауырып қалады екен, ә? Сонда сен бүгін сабаққа бармайсың ғой? Иә. Yeah. Жақсы болды. Маған көмектесесің. Үй тазалайсың, картоп аршисың, ішек қарын тазалайсың, дүкенге барасың, ыдыс аяқ жуасың. Телефон соғып жатыр. Апай? Жазылдыңыз ба? Жарайды, міндетті түрде сабаққа келеміз. Апа, өкінішке орай, апай жазылыпты. Маған сабаққа бару керек. Ал менің телефоным ба? Баласының ақ жолықты апасы бар, ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана, ақыл айтар жолар ғана, жол күзеткен дұңғыш ұлы серт деген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен, айгүлдей бір мәдбеке ақ халатқа киінген. Күніменен, түніменен пайда көрім деп несиеден, берікке жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсел, арубыздары жүрген риза боп, ал еріктің көлемі атқарылатын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зағы. Чип-чип-чип. Чип саламатсыз ба? Пәлінше ерік. Жұмыссыз. Еріктің қызы жоқ, дипломы жоқ, ақшасы жоқ, көлік жоқ, жұмысы жоқ, жұмыс істеуге құлшынысы да жоқ. Ең бастысы, уайым қайғысы жоқ, бірақ көңілі тоқ. Мінекей мына сусынның жартысы, мына алманың жартысы, мінекей бөлке нанның жартысы. Сосын ана сағызыңыздың қорабында қанша дана? 10 дана. 10 дана. Бесеуін беріңіз, жартысы онда. Сосын карта бар ма ойнайтын? Бар, бар. Соны беріңіз. Онда жартысы. Вот, есептей беріңіз. Сізден 900. Қанша? 900. 900. Міне, 2000 теңгенің жартысы. Тоқтаңыз. Ау. Қайтарымын алмайсыз ба? Ау, берсеңіз. Рахмет, сау болыңыз. Маған несие қажет? Пәленшеев берік. Банкте жұмыс істейді. Сол себепті ода барлығы бар. Бірақ несиеге алынған. Көлігі, үйі, тұрмыстық техника, бүкіл дүниесі несиеге алынған. Енді қалым малын бөліп төлеуге келісетін жарыс деуде. Өте дұрыс, бірақ біздің, біле білсеңіз, біздің банкте несие алу үшін кепілдікке бір мүлігімізді қалдыруымыз керек. Иә, мен оның бәрін қарастырып қойған. Міне, кепілдікке мен машинаның нөмірі. Ренжімеңіз, бірақ бұның ешқандай құны жоқ қой. Қалай құны жоқ? Білесің бе, бұл нөмірмен жүрсен, бүкіл қыздар сенікі болады. Ал жігіттер қызғанатын болады. Ренжімеңіз, мүмкін нөміріңіздің орнына машинаңызды қоятын шығарсыз. Сол машинемді кепілдікке қойып, осы нөмірді алдым ғой. Кешіріңіз, бірақ біздің банк сізге несие бере алмайды. Қалай бере алмайды? Бере алмайды, өйткені құнсыз бұл. Ал мен телефон нөмірім ше. Қандай? Платиналық нөмір, VIP. Бүкілі жеті, соны 89, мен туған жылының нөмірі. Керемет нөмір, ә? Керемет, бірақ ешқандай пайда жоқ. Басқа бір мүлігіңіз жоқ па бір? Айта алатындай. Төрт бөлмелі пәтер, самалдағы. Енді осыдан бастамадыңыз ба?
Жай мақтанбай қояйын дегенім. Пәленшеева Айгүл, медицина қызметкері. Оның ойынша ең қуатты ем, қойдың майы мен адраспан. Нағыз дәрігер, әшекейлерді ұнатпайды. Алтын алқанын орнына алюминий стетоскопты таққанды ұнатады. Шақ. Тер. Вилка. Бұрш. Тұз. Салфетка. Рахмет. Ой, рахат, ай. Асағыз бар ма? Қызыма, бұл не сұмдыға? Кәрі адамды алдай салығы болады деп тұрсың ба? Не өп қалды апа? Ай, сен әкеңнің құнын сұрап тұрсың ба? Мені базардағы заттардың бағасын білмейді ғой деп тұрсың ба? Ой, апа, бұл сізге анау мынау Қытай, Ташкент емес. Экологиялық таза өнім. Өз қолы мен өндіргенмін. Бұндай өнімді Қазақстанда тек менде ғана бар. О, шынымен бе? Шынымен. Алып көріңіз де көзіңізді жеткізіңіз. Екі келі қияр салым. Жақсы? Екі келі картоп. Үш келі пияз салым. Қанша болды? Бәрлігі 4000 теңге. Мә, 5000 теңге. Қалғанды көзің ал. Мынауыңыз не? 5000 теңге түнімен өзім салдым. Экологиялық таза, химиясы жоқ. Міне, мұндай ақша Қазақстанда тек менде ғана бар. Пәленшеева Асия, студент. Сәннің соңғы үлгісінде киінгенді жақсы көреді. Толық емес, бірақ диетада отырады. Киімі өте көп. Бірақ айтуынша, киетін киімі Еркеш, қалай? Қазір. Амансың ба, балам? Несие алып, баламды үйлендірейін деп едім. Өте дұрыс. Аты жөніңіз? Айдарбай ба, Гауқар? Айдарбай ба, Гауқар? Айдарбай ба, Гауқар? Сіздің әлі екі несиеңіз бар ғой? Қарағыма өйен дұрыс қой. Балам үшінші рет үйленгелі жатыр. Еркеш. Пәленшеев Еркеш. Отанын қорғайтын жауынгер болғысы келеді. Әзірге мектепте борға барып қайды. Тақтаны сүрт деген бұйрықтарды болжытпай орындай алады. Ал тақтаға шық, сабақ айт деген миссияларды орындай алмайды. Құлағылай. Қазір. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Я, тыңдап тұрым. Айта беріңіз арызыңызды. Пәленшеев сертті. Кеше, анықтама беріп, жұмыстан босатып жүрсіз ғой. Я, онда тұрған не бар екен?
Түсінесіз бе? Біз бізді пәленшейіп серге екеміз. Бірге жұмыс істейміз. Бір мәшинеде. Енді сіздің есеріңізде мына мен жалғыз жұмыс істеп жүрмін. Мәшинеде жалғыз. Протоколда жалғыз. Екі участокта жалғыз жұмыс істеп жүрмін. Түсінесіз бе? Түсінем. Сіз қатты ашуланбаңыз. Одан да бар ғой, мен сізге мына жүйкеңізді тынышталдыратын дәрі жазып берейін. Ол дәріні қайтейін. Сіз маған одан да пәленше ефсерттік сияқты анықтама жазып беріңіз. Ал былайша. Қазір. Ал соқыршы қанша тұрады сіздерде? 5000. 5000. Ал асқазандағы гастрич? 8000. Пневмония қанша тұрады? 14000. Айтпақшы, бұрын пневмонияға акция жүріп жатыр. Жеңілдікпен аласың ба? Бір пневмония алсаң, бір ангина тегін. Жақсы ғой. Онда маған бүйтіңізші. Бір пневмония, майтабандылық, сосын бір екі психикалық ауытқулардан беріңіз. Бір пневмония, бір майтабан, тағы не дедім? Психикалық ауытқулар. Ол сәл қымбаттырақ. Жарайды, қымбат болса. Мә, 25000. Мінекеңіз. Рахмет, сосын сізден сұрай деп едім, бұл аурулар мен шынымен де әскерден сақтап қала ала ма? Ой, қорықпа, бізде гарантия. Неше жыл болды осы жерде жұмыс істеп келе жатырмын, әлі ешкім қайтып келген жоқ. Бол, түсінікті. Сау болыңыз. Заманай, түсінбейм осы адамдарды. Не болып бар жатыр? Сау басына ауруды сатып алады. Атеттің ашасы қайда? Ал енді ше? Асел, түсінбедім, сонда сен қайда барғалы жатсың? Қайдасын ес, қоқыс төгіп келуге? Қоқыс төгілсін, осылай сен деген ес? Түу, Еркеш, сен түкде түсінбейсің. Айтпақшы, апам сені нанға жіберген түкенге сәукеле кеп барсай. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кешіріңіз, мен жақын маңда жүрдім. Бір-екі резюме бір еді, қарап жүрсіз ба? Пәленше ек. Бұрынғы жұмысыңызда не шығып кеттіңіз? Шаршағаннан сол. Жұмыс шаршатып жүрген шығар әбден? Жоға, мен бәрін шаршатып жүрдім. Қоймай шығарып жүрді ғой содан жүрді. Кешіріңіз, бірақ біз сіз жұмысқа қабылдай алмаймыз. Ей, қойшы сендер. Еркеш, нанғара мені алдым. Әдемі көлік. Бұндай көлік ешкімде жоқ. Нанғара, әдемі қолға тағатын моншақтар. Мен оны бұны күнде тағып жүрем. Жоқ, моншақты қоя берш, мына сағатты қараш. Ал мына тонды қара. Керемет тон, иә? Мен бұны киіп ал. Тон емес. Ең әдемісі, ең күшісі мына көйлек.
Қалай, жараса ма? Бірақ бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Ей, айналайын, негізі апам сені нанға жіберген еді ғой. Бәсе, нені ұмыт кеттім десем. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Менің қатты арықтарым кеп жүрет, маған бір дәрі де көмектеспеді, ешбір диетаның пайдасы да болмады. Маған бір тез арықтаудың жолын айтыңызшы. Мен бір арықтаудың ең тез тәсілін білем. Екі аптада сыптай боласың. Бәріне келсемін, айта беріңіз. Қанша тастағың келеді? Білмеймін, бірақ маған қатты арықтау керек. Күйеуге шыққансың ба? Жоқ, басым бос. Түсінікті. Онда былай болсын. Қазір вокзалға барып, Шымкентке билет аласың. Сосын мына мекенжайға барасың. Бұл жерде не бір керемет диетолог шығар, иә? Диетологтан да керемет. Кім? Жеті келіні бар ене. А? Кенжелі үйленбеген. Сол үйге барып келін боласың. Сонда шынымен көмектеседі ме? Әрине көмектеседі. Онда барсаң бар ғой, онда күн тәртібі, режим. Ертеңгісін сағат 6-да тұрасың, кешкісін 12-де жатасың. Жаттығуының көптігі сондай, тіптен тамақ жетін уақытың болмайды. Шынымен көмегі тие ма сонда? Әрине көмектеседі. Бұл енді сонау атам заманнан келе жатқан арықтаудың әдісі ғой. Сосын мен белім ауырып жүреді, радикулит, оны не істесем болады? Түк те қылмайды. Күніне 80 рет сәлем салсаң, радикулит атымен құрып кетеді. Рахмет апай, сізге үлкен. Алло, апа, қалыңыз қалай? Кенжеліңізге мен келін тауып қойдым. Ертең келеді. Күтіңіз. Әй, сабақ дене сәтімен деген. Бұл да бір үлкен спорт. Жансырымды бір өзіңе ғана ашылып айтайым, асыл айым, сенен басқа түсінетін мені жан бар ма жалғанда, асыл жаным жансырымды бір өзіңе ғана ашылып айтайын. Не болды, Аркеш? Саған көрші келіп тұр. Көрші? Қандай көрші? Ағай, кіріңіз. Айналайын, қарындасым. Құдай үшін. Бұланды айтпаш. Басқа. Басқа ән көп қо? Басқа ән айтшы? Әп әдем әнді қор қылып. Айтпаш. Өтініш. Жарай ма? Айтпаш. Адам жүрегін ортып. Құрметті алматылықтар, бізде Алматыда жақында Сергей Зверевтің концерті болады. Келіңіздер, көріңіздер. Тегін билеттер дәл осы жерде. Егер сіздер бұл концертке баратын болсаңыздар, өкінбейсіздер. Келіңіздер. Келіңіздер, құрметті алматылықтар, Сергей Зверевтің концертін тамашалаңыздаршы. Бұл біздің жерлесіміз ғой, Құдай ау. Келіңіздер, құрметті алматылықтар. Саламатсыз ба, қарындас. Келіңіз, Сергей Зверевтің концертін көріңіз. Мен сізге бір емес екі билет берем. Егер жігітіңіз болмаса, өзім ақ бара салам. Құрметті қарындас, Сергей Зверевтің концертіне келіңіз, жіберіп алмаңыз. Ол керемет шоу болады. Келіңіздерші, көріңіздерші, өтініш. Сергей Зверевтің концертін жіберіп алмаңыздаршы. Алматылық ол. Құдай ау, өзіміздің жерлесіміз ғой, келіңіздерші, өтініш. Құрметті алматылықтар, тағы да қайталап айтам. Келіңіздер, жіберіп алмаңыздар. Алматылық концерт. Сонымен бүгін жейтін тамағым. Алдымен жеңіл салат. Ал кетті инстаграмға. Біріншіге сорпа.
Бұл да кетті. Ал екіншіге тауық етінен қуырдақ. Тауық етінен қуырдақ. Болды. Ал тортше. Жо-жоқ, менде диета. Дәрігер ханым, көмектесіңіз, ұйықтай алмай жүрім. Түнде үйге келем жұмыстан, таңғайын жатам, бақырай. Ұйықтай алмайтын болыппын. Түсінікті. Бірақ оған қарсы менде керемет ұйықтататын дәрі бар. Бұл не? Қазақстан футбол құрамасының ойындарының жинағы. Бұл көмектесе ма? Әрине көмектесе. Ұйықтар алдында 5-ақ минут қарасам, тас болып қатып ұйықтап қаласын. Құрметті алматылықтар дейім, келіңіздер істейім. Өтініш, өкінбейсіздер. Құдай ау, ол біздің жерлесіміз ғой, қанжеріңіз қайталап айта беруге болады. Келіңіздер істейім. Тіпті тегін екі билеттен берем, бір адамға екі орын алып отырасыздар. Опа, кім бол? Ойлан. Әсел. Жоқ. Үміт. Жоқ. Салтанат. Жоқ. Бота. Иә. Мадина. Жоқ. Әселя. Жоқ. Әсема. Жоқ. Жаңыл. Жоқ. Құралай. Жоқ. Айгүл апай, саламас. Ой, Данияр, қалай? Айгүл апай, менде мынандай жағдай болып тұр. Мынау кейін кезде көп темек тартатын болып кеттім да. Соны қойдыра аласыз ба? Қойдырам. Оп оңай қойдырам. Қалай? Айгүл апай, не істеп отырсыз? Ата-анаға хабарласып жатырмын. Не үшін? Білсін сен темек тартып жүргенді. Қажет емес, Айгүл апай. Керек емес. Хабарласпаңыз, мен қойдым темекіні. Қойдым. Білу керек ата-ана баласының темек тартып жүргенін. Айгүл апай, болды, болды. Қоямын темекіні. Шының ба? Шын айтамын. Тартпайсың. Тартпаймын, болды. Данияр, есіңде болсын. Осыдан енді темек тартатын болсаң, ата-анаңа өзім барып тұрып, жаныңды шығарттырам. Ұқтың ба? Иә, ұқтым. Бар. Денсаулық министрлігі ескертеді. Темек шекпеңіздер. Ата-аналарыңыз біліп қойса, денсаулығыңызға үлкен зиян тиеді. Ой, алматылықтар, келіңіздер істейм. Бұнда концерт бола бермейді ғой, шоу болады, шоу болады. Келіңіздер істейм, өтініш. Жаңа екі билет дедім ба? Енді үш билеттен берем, келіңіздер істегім бәрі. Алло? Серік, ақшы жоқ менде. Бұй, жаңа жұмысқа орналасып алайында берем ғой сосын. Берем деймін. Алло, Берік, қарызға ақша берші. Берістейм. Берік, берші ол. Ата мен апа. Апаның көзі атада, атаның көзі теледидарда. Негізгі жұмыстары шай ішу. Теледидарда бүкіл жарнаманы жатқа білет. Тіпті кейде қосылып айтып отырады. Қолдары босағанда шай ішет. Жалпы қолдары бос. Сондықтан қашан қарасаң да шай ішіп отырады. Әселжан, сен бүгін жарадың. Үй тап дүйнеқтай, тап таза. Киімгеше кіретте өлі, әй жарайсың. Оқашы апа. Сен ертеңде сабаққа бармай қойсайш, демалсаңш. Жоқ апа, бір күн үйде демалам ба деп едім, әбден шаршадым ғой. Одан да университетке барып демалайын. Қой, ертең демал. Бір күнде тұрған еш нәрсе жоқ. Жоқ апа, ертең сабаққа баруым керек. Алло. Угу. Я. Апа, мен ертең үйде қала берейін, я? Не болып қалды? Ертең универде жалпылай сенбілік болады, дейді. Ал,
қол жайындыр. Халқымыз тыныш, еліміз аман болсын. Әумин. Осы сен өзің тойсаң болды, батаңды бере береді кісі. Отырғанымыз жаңа ғой. Қызға болсын, бар ғой. Баласының ақ жолықты апасы бар, ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана, ақыл айтар соларғаны, жол күзеткен дұңғы жолы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен, айгүлдей бір мөтбеге ақ халатқа киінген. Күніменен, түніменен пайда көрім деп несиеден, берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер, аруымыздары жүрген риза болып, ал еріктің көнемі атқарылатын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зарды. Бұл отбасы